Har құруда бизнес студиябызны қонақлары, ала миллетибиздин атын мактау булайттырган фахмолу сыйлы кызлары эмде жаштылардыла. Алайды да бүгүн да бизнес студиябызны алла қонағы барды. Ола РСЕйни, жазуучуларны союзунун члени, Кара-Черкес Республиканы мактаулуу журналисти, көп жылланы радио ва телевидение жашауын байламлы эткен Коркмазланы Салимады. Салима, бек кубанабыз сизни бүгүн эртеңги студиябызда көрүүгө. Көп адамла сени көрүп, телевидение бла, радио бла, ариу авазыңа, кайдам карачайча, кескин тилиги билгениңе сукланып карап турадыла бүгүндө. Бүгечеде Салима келгенибизни ва бүгүн ушагыбыздын чуруму ана тилин билмеген, аны сакламаган, аны окумаган ол адамны тамлагы күнү мутхузду, жокту деп кертида. Ол алайды, сен калай дейсең? Түппа түз айтаса дейм, Зумрат эртеңиз ашкы болсун дейм, бизге карап турганларга биринчиси. Энди төө жашоо мудерге болукту, ол кесим институтун башын бошап иштеп башлагалы. Бу телевидение бла, радиода иштеп келгенмеде 30 жыл, тамам 30 жыл. Бу тил бла иштеп келгеним себепле, ол 30 жылдын ичинде ал заман бла бу көзү атлы бла жаучедерге болукту тилни билгенлери. Аймедет сагатта Сабиле тилни билмеген орундалла. Үйдө ана тилде сүйлөшкен адет калып барады несейресе да. Сабиле асламысына телефон бла ушак этелле ата-ана бла да несе. Сорол ата-ана да Сабилери бла. О Сабиле телефон бла кайсы тилде ушак этеселе, ол тилде ушак этелле. Тап картаммала аккалады несейресе да. Мен алайда бір айтучама, и башка тилни алай игида кескин билмейсиз. Сөзден орус тилде алай кескин да сөйлөшмейсиз. Сора буга катыштырып, ол тилде сөйлөшмейин, кесигизни таза тилигизде ник сөйлөшмейсиз тудукларыңыз ба деп айтучама. Сау болсула көбүсү, да бу Сабиле бер айландырып коелла калай эседе деген болмаса, нешиң бар деген алкын чыккан детмегенди, шүкүр Аллахка. Калай болсун абай бир жуккан ауруча. Жеңіл онаққа жайылып қалды ма бу атала анала заман тапмайла Сабилери була сөйлешіге ушак этерге. А Сабиле да көбүсүнө бияңда айтканымча не телефон болады, эм сүйген оюнчаклары, булжуулары. Сора бу 2 жылдан, эм көптө 3 жылдан бу Саби сатлага барып тебрегелли, анда да буган орус тилде болот. Арттан кайдан мектепледе, школада дерс аз бериледі, аз сағат бериледі. Анымла аяғында қарасақ Сабиле тилни толу унутуп турурла. Ол күнге жеттік, ол күнге келдік, Аймедет. Мен алай точама, мапсағатта бу телефонлабла өскен Сабиле. Алқын өсіп жамағатқа қошылмағалла. Уллу адамла болып, алқын қошылмағалла. Қошылсала, эм учхара оюллары ол бір-бірін өлтірген о телефонлабла. Аңға Саби аңы эртеден оңаққа елешет та, жашау бұлайт деп төбірейді ол. Уллу болса да, жашауны алай аңлап төбірейді. Ол себептен мен бек сағыш етеме ол төлілі бұлай өсіп, жамағатқа қошылған сағатта аз көп қатылығы тілік түлді жамағатта деп мен аңға бір долу сағыш етеме. Энди Салима биз билгенден энди арт көзүүдө күрөшедиле. Сөзүчү күн оланы көчүрүп Карачай тилге түрлүү конкурсла этип, сөзчү катындайки кызчыктан хабар айтсак, алада конкурста алчы болгон кызчыкладыла. Низат айталыкса сен бу конкурстун үстүнөн? Энди бүгүн келгенибизне чурумуда олду да, Зумрат, мапсагатта бу арт көзүүдө кертиде бу жаш адамла бу тилни кетип барганын аңлап, сагая башлагалла көптөлө шүкүр Аллахка. Аллах Тағала бир жазсыны бенте да бир себеплик берик болду деп мен бир да бек шанама. Бу сабичикле кошулган эришүүлө ол конкурсла ана тилни калай билебиз, адеп намысын калай билебиз, кесибизни, миллетни, адетлерин, ашка адетлерин калай билебиз деп ма аллай эришүүлөдө хорламлы болгон Сабилеле. Бабы кичиге берүүгө алганлыкка ала бир 40тан атлаган эле. Ма бу талай конкурс өтүлгөн да. Аланы эсеплери де бүгүн ма бу Сабилеге да биягында айланып студияда харнеге карап чыкканлары да
аны не чүңе мен алаға ала айтқанем, бұл конкурсла бошала келселе, мен сіздің телевиденияға да елтіп, радиоға да елтіп, көз аштырма деп сөз бергенем. Не чүңе аланы қалған сабиледа көрсүлле, аладан үлгі алсылла деген бір жаннан, екінші жаннан да, кім білет ма бұл сабичіклені тамласында қайсы болса да бір белгілі журналист болыр, бір режиссер болыр, жазуучу болыр, бүгін күллері эслерінде қалып кетерге болуқты. Бүгін күллері алаға ма аллай ұллы жолыны бірінші атлан болуға болуқты. Ма ол ойымла келгенек. Енді ол әрішулені құрағалла түз адамла. Не ұстазла түлі, не қырал құллықчыла түлі, не алимле түлі, бұл тілбла күрешкен деген. Тілеріне жана ұртқан адамла. Түз жана ұртқан адамла, атала анала, кеслері үйдегілерінде сабилеріне да болушырға ізлеген. Аны бұла бірге білейім, үренейім, кесімі, миллет есімі, миллет аңымы, миллет сезімімі сақлайым деген ол жолыны ізлегелені барында болушырға ізлеп. Маны бұла қадам бұл WhatsApp деген қауым құрап, Телеграмда канал açып, онлайн дейбізді. Ма алай республикабызны бүтеу шахарынан, елінен қошылып сабилі, мен кесім, меніңе да жүреге қошыл деген әлі да бұлай ішлеге мен сүйіп қошылама. Жүрені жұмышына дегенім тіл бұлай етілінген ішке жұмышқа. Ол себептен мал талай саби айтамада 40-тан артық сабиге ол жашла Орысланы Ахмат Хажи, Карачаев шахарыны имамы, Кемал Хажи, андан sonra Өртеллені Казбек Хажи, арқызыны имамы, Боташланы Дахир Хажи, жаңылма есем. Қайдам Шунгарланы Руслан малай ол жашла кеслері құрап ма бұл қауымланы, ары талай адам кире қошыла баралла. Sonra келгіз бұлай бір әрішуле тейік сабилен араларында деп сабилеге жораланған қауымлалала. Ма анда кеслерінің құржуларынан сомла салып, har bir сабиге сауғаларын да беріп, нарт сөзлі болдыла, назмула, қайдам тілі бізні қалай білебіз, адеп намысы бізні қалай сақлайбыз. Түз жолла барыға үреткен, тіліні сақлаған. Миллет кесін тілін сақламаса, кесіні адетлерін, ашқа адетлерін сақламаса, ол сөзсіз да тас болады ол миллет. Миллет тас болмаз үшін ол тілін сақларға керек бізді. Мен қаман алай тұчама, мен бірдебек жазсынама, кесілеріні, тіллерін, білмегенлерін, кесілеріні ана тілде сөйлешмеген аналаны, балалары бұла. Ол ана тілде сөйлешкен ана бұла баланы, ушағы, ма ол бір түрлі тату етеді. Аны татуын сөз айталық түрсе аны сезерге керекті. Мол ана тілде баласы бұла, ана тілде ушақ еткен, ма ол татуыны баласына сездірмегенлені мен алан жазсын әнтемі. Ол себептен бүгілікте аналаға, артықта беген аналаға, аталаға да айтырым. Қызғанмағыз о сабилерігізден ол қуаншыны, ол игілікні. Аны ол ана тілде балаңба сөйлешкенні татуын білдірегіз, ол артық татуы бар. Артық татлыдан татуы дерім келді. Енді әрттеден де бізде миллетте айтылған нарт сөзле. Har bir нарт сөз ол Қарачайны әнші бір тарихиді. Сөз үшін абайда қысчық нарт сөзле белгілі нарт сөзлені біліп келгенде, қайдан келгенсе атын қалайды? Мен Қормазла Нұреттіні қызы Алинама. Қайсы школда оқығанса? Мен Üçkekенде екінші орта школында оқойма. Қалай нарт сөзле білесе? Әдеби болмаған қыз тусыз хант. Ачағадан намыс бағалыды. Күлме қартха келер башха. Әрінчек іште уялыр. Мала бар да, керті да, Қарачайны керті да бек мағаналы сөзледіле деп ақылмалайды қалай дейсі Салима? Түзді мабуса биле ол әрішулеге қошылған сапталаны тұзаз бар айтқанла қалмай мағаналарын аңлатқан еткелі, үренген еткелі. Енді аталарынан аларына да бек пісіру өтеме мен ол сабилен. Айтамада бүгін мабылайда келген сабиле бір 9-10 саби болды да ала 4-тен 5-тен береді ол әрішулеге қошылғаланы, өлшілі орылалғаланы. Ол мағаналарын аталан бұла үренген сағатта айқайда башларында еслерінде
иге ашқы шартларыбыз, шалларыбыз қала барғанды сөзсізді. Сен атың қалайды, қайдан келгенсі? Келені Фатима, Учкуландан. Фатима, сен Учкуландан бізге қалай алғыш алып келгенсі, қалай назым айтырын келеді? Хор болайым тұқыныма, бежиледен болғаныма, Учкуладан атан чортым, ұлы селе беджи тұқым. Ай, машалла. Бұлай, білеті бізні ашқы тарихын, ашқы әдетлерін да сабилі да өсте тұтсала, ишексіз да тамлаға күні бізні ачықты, жарықты деп қылып залайды. Салима, біздің студиябызға келген адамла, миллеті бізні белгілі адамлары, алайда сен миллеті бізні мақтаулы сыйлы қызы. Қалай алғыш сөзің барды, қалай тілегің барды, бүгін бізге қарағаллаға, Қарачай миллетке. Аллаху тағала эм ұлы насып ол болыр баласынан қуанған. Мабу бала чықладан, мабу өстірген сәбилерінен қуансыла талан ала. Үйдегілі болмай тұрған сәбилері үйдегілі болып, толуйлі болып. Ала да тілім, адетім, миллетім деп жана ортқан сәбилі болып өссілі. Миллетібіз бір жашнасын, жашасын жұртыбыз деп айтырым келеді. Сау бол, біздің студиябызға келгеніңе, мұндан арда сені бұл ашқы жұмышларыңдан Аллах бет жарықлы етсін деп тілейбіз. Бағалы қараучыла, әмді Қарачай өктен миллетібіз. Көп қиылықны көрген Қарачай миллетібіз. Эрттеден да бізге иги шартланы, иги адетлені, тіліні да жеттіргенді. Бізні мұндан ары ол затланы ұнытырға еркелігі біз жоқты. Сақ болайық тілі бізге, сақ болайық діні бізге, әмді ашқы Қарачай миллетіні адетлеріне.